А даже если возникнут спорные ситуации, то ВАР всегда на чеку. Составы играющих костанайцы на ходу. Это тоже многие признают. Команда не проигрывает аж с конца апреля. В домашних матчах и вовсе стопроцентные результаты демонстрирует коллектив под руководством Нурбола Жумасхалиева. Мен қарай Дінмұхамед Қараман 8-ші экс ойыншысы деп асығып кеткен секілді. Міне соңғы кездесулерде Исламбек жұмыс істейтін болады. Сонымен тең нәтиже тіркелген еді. Ал соңғы жеңілісін Тобылы сырт алаңда Алматының Қайратына қарсы алған еді. Ол кездесуде алматылықтар өз алаңында орталық стадионда Виталий Громыко мен Жоржиньоның голдарының арқасында жеңіске жеткен болатын. Қазір Тобылдың шабуылы, айып алаңына асырылған пас. Және қорғаушылар бірінші болып қайтарды. Бұл тұста Матия Ром ешбір тәуекелге бармай допты аутқа қарай шығарып жіберді. Ал ендігі тұста дәл сол бұрыштама жалаушасына жақын маңнан Матия Ром допты ойынға қосатын болады. Қарбаласқан сәттен кейін елордалықтарға доп қайтып келді. Ауттан пас алмасу. Осы бір қыспақтан шығу қажет. Ндияе. Ал сол Қайратқа қарсы кездесуде Тобыл сапында гол салған Александр Зуев еді. Есеп айырмасын қысқартқан болатын ойынның 80-ші минутында. Дегенмен тең нәтижені жұлып кетуге мүмкіндік болмады. Уразбахтин шәкірттері ондай мүмкіндікті сыйламады. Ал одан кейін тамаша жеңіс серия жалғасқан бұл тұста Қызылжар, Астана, Қазақстан кубок аясындағы жолында Тұран, Түркістанның одан кейін премьер-лига аясында тағы да Түркістандық ұжыммен кездескен болатын Жұмасқалиев шәкірттері Атырауды 5-0 есебімен жеңген. Ал одан кейін Қызылордаға барып ұпай жоғалтқан болатын.
1-1 есебімен тарқасқан еді ол кездесу. Және соңғы премьер-лига аясындағы ойынын Талдықорғанның Жетісуына қарсы өткізген. Бұл ойында 2-1 есебі тіркелген болатын. Жаслан Жұмашев және Ислам Чесноков гол салған еді. Жеңіс болса, өз кезегінде қазір жеңісті серияны бастап және бүгінде жалғастыруы әбден мүмкін болып тұр. Соңғы 2 кездесуде 3 ұпайдан еншілеген елордалықтар Тұранды, Түркістанның және өз алаңында Атырауды жеңген болатын. Оған дейін Ордабасыға қарсы кездесу өз алаңындағы 2-2 есебімен астаналық дербида жеңіс Астана аренада Астанаға бір атаулы ұжымға 4-2 есебімен жеңілген. Оған дейін Қызылжармен тең нәтиже тарқасқан болатын. Ал енді үлкен бір сенсацияға, жеңіс жанкүйерлері ренжімес, сенсацияға айналған кездесу бұл әрине Қазақстан кубогы аясындағы жартылай финал. Дәл сол Астанаға қарсы ойында пенальти сериясына дейін барған еді. Ол тұста Александр Марочкин алғаш болып есепті ашқан болатын. Және осы бір статистикаға көз жүгіртіп жатқан сәтте Тобыл өз алаңында ойынның 5-ші минутында есепті ашып кетті. Тамаша гол және қостанайлықтардың жанкүйерлері де дән риза. Есеп 1-0 6-ші минуттақ Жұмасқалиев шәкірттері алға шықты. Да, друзья, быстрый гол у нас. Александр Зуев записывает на свой счет взятие ворот. Уже на 6-й минуте костанайцы выходят вперед. Ну что, будет веселый полуфинал, по всей видимости. Здесь ошибается в билдапе защита ЖНСа. Ну и допускает ключевую ошибку Сергей Игнатович. Кажется, не готов был он к ответной передаче. И подкараулил эту ошибку очень вовремя Александр Зуев, оказавшийся рядом, прямо перед вратарем. И спокойно пустой угол мяч направил. Зураб Тевзадзе старался помешать, но в этой ситуации, естественно, не успевает. Да, костанайцы выходят вперед. Ну и вынужден я оговориться. Перед стартом встречи сказал, что возглавляет ЖНС Пиралы Алиев. Это, конечно, не так. Ситуация поменялась в июне. Главным был назначен украинский специалист Андрей Демченко. Ну и под его руководством ЖНС, что называется, спрогрессировал. Пришли победы и пришло улучшение турнирной таблицы в премьер-лиге. Сейчас уже практически никто не задается вопросом по поводу того, что ЖНС будет бороться за выживание. Ну а сам Демченко основной целью, поставленной перед ним от руководства, считает как раз Кубок Казахстана. И столичный коллектив приложит все усилия для того, чтобы в этом турнире успеха добиться. Тем более, что шаг до финала остается, и надо стараться. Но соперник очень грозный. Угловой костанайцы зарабатывают. Александр Зуев у мяча. Навес штрафную площадь. Защита уверенно действует. Но здесь выигрывают подбор футболисты Табола. И еще один заброс от Масиашвили. Удар! И показалось на секунду, что мяч заскочил в сетку. Но нет, не повезло. Жаслан Жумашев бил головой, но мяч проходит мимо ворот, буквально вблизи от штанги. Да, даже затрепыхал сетку с обратной стороны. Ну и пока доминирует на поле одна команда. Становится перед домашними трибунами. Уверенно демонстрирует свой уровень относительно соперника. Безусловно, в этом противостоянии Тобол является большим фаворитом. Сары Совет из-за боковой. Наконец, ЖНС выбирается на чужую половину. Но и здесь надолго с мячом задержаться не получается. Вот контратака в исполнении костанайцев. Хороший заброс по флангу. Жумашев нагоняет. И дальше перевод в штрафную площадь.
Защита мяч выносит, но подбор достается хозяевам. Жагоров. Пас назад, но прервана эта передача. И аут будет для хозяев поля. Мсиашвили решил мяч оставить. Сам Жагоров аут разыграет. В хорошей форме Наурузбек. В последних матчах очень классный футбол демонстрирует. И все больше и больше доверяет ему Нурбол Жумасхалиев. В позиционном давлении костанайцы. Вукчевич на Миладиновича. Да, практически все команды были на чужой половине. Иван делает пас в направлении Цотни. Но и здесь мяч не находит адресата. Матиаром из-за боковой. Не так много вариантов у Матия. Разыграл на коротке. И дальше сразу вынос. На пути мяча высокорослый Папе Алиундиае. Ну и опять в аут практически с той же точки Ром вновь разыгрывает. 10 минут позади. 1-0. Кустанайцы вышли вперед, забив быстрый гол. Ну и есть ощущение, что последние минуты немножко игра подуспокоилась. Я алғашқы тобылдың қарқына. Бұл кездесудегі алғашқы голға дейінгі бір үлкен боран секілді еді. Дегенмен әрине бірінші нөмірлі футбол көрсететіндігі түсінікті Жұмасқалиев шәкірттерінің. Ал жеңіс командасының жалпы осы маусымда Қазақстан кубогы аясындағы жолы оңай болған жоқ. Қазір осы бір шабуылдан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Қауіпті болып кетуі әбден мүмкін. Және ойын тәртібі бұзылды. Болат Сариевтің ысқырығы естілді. Жаслан Жұмашев дөрекі ойнап қойған екен қазір Аслан Әділге қарсы. Және стандарт жағдай. Жалпы енді заманауи футболдағы кез келген кездесудің аутсайдері және фавориті болады. Бұл түсінікті. Және аутсайдерлардың ең үлкен және мықты қаруы ол стандарт жағдай. Сондықтан да осындай айып алаңына жақын тұстағы айып добы, болмаса бұрыштамалар, бұрыштама жалаушасы маңындағы ауттар, мұның барлығын 100% қолдану қажет Демченко шәкірттеріне. Мұны енді ашық түрде айталамыз, және тобылдың өз алаңында ойнап жатқандығы жалпы маусым фаворит екендігі түсінікті. Қазір Исламбек Қуаттың соққысы. Қақпа маңдайшасына тиіп кейін серпілді. Исламбек өзінің зеңбірегін оқтап барып тамаша соққы бағыттаған еді. Дегенмен екінші қарқынмен шабуыл жасайтындай мүмкіндік туындамады. Өз алаң бөлігіне оралған жеңіс ойыншылары қазір қақпашы арқылы да ойнайды. Өте қауіпті. Тағы да бір қателік және соққы. Алыстан бағытталған. Жоқ, бұл соққыдан да ештеңе шықпады. Цотне Мосиашвили бағыттаған болатын. Алғашқы гол кезінде де Игнатовичтің қателігі. Бұл тұста да қазір қорғаушылар сыйлық ретінде қалдырып кеткен еді. Ахмед Элмес Сауди допты алға қарай жетеледі. Оған қарсы жақсы ойнаған Зураб Тевзадзе еді. Ал есіз қалған допты Цотне Мосиашвили бағыттап жіберді. Қақпаға қарай дәлдік жетіспеді Цотнеге. Алаң ортасындағы талас және ойын тәртібі бұзылды. Бұл тұста Исламбек Қуатты жақын тұстан көрсетіп отыр бізге. Мінекей дәл сол Исламбектің орындаған айып добы. Тамаша. Соққы бағытталды. Сәл ғана дәлдік жетіспеді. Таразы бас теңесіп кетуі әбден мүмкін болатын. Жеңіс доппен оң қаптал арқылы орта қарай жақсы пас. Сұңғыл пасты Адилионың бағытына қарай жеткізгісі келген. Дегенмен Папе Алиундиае бұл тұста сауатты қорғана білді. Және бұрыштама доба. Жеңіс бұл жартылай финалдық кездесуге
Алғашқы айналымда Ақтөбені жеңіп өткен болатын. Бұл кездесу сонау сәуір айында өткен. Жалғыз голдың авторы Матия Ром еді және келесі айналымға жолдама сыйлаған болатын. Матия, ал келесі айналымда айтқан болатынбыз елордалық дерби Астанаға қарсы ойында жеңіс негізгі уақытта 1-1 есебімен аяқтаған еді. Овертаймда гол көрмедік біз ол кездесуде және Басманов пен Вараговскийдің салынбаған 11 метрлік соққылары жеңіске келесі кезеңге жолдама сыйлады. Бүгінде мінекей Тобылға қарсы кездесу, жалпы Қазақстан кубогының негізгі регламенті бойынша білесіздер, жартылай финалдар 2 кездесуден тұрады. Бұл алғашқысы қарымта кездесулер тамыз айының соңына таман жоспарланған. Жеңіс өз алаңында ойнайды. Бүгін енді түсінікті жағдай, бір емес бірнеше рет айттық, қостанайлық ұжым кездесудің фавориті, сондықтан да барынша есеп айырмасын ұлғайтып кеткісі келеді. Ал жеңіс негізгі жолдамаға, финалдық кездесуге деген жолдаманы дәл сол Астанада алуға тырысатын болады. Қақтығыс Зураб Тевзадзе. Қазір Мосияшвили екеуі ессіз қалған допқа таласу кезінде ойын тәртібін бұзған көрінеді. Сотны және Зураб Тевзадзе қазір допты ойынға қосады. Бұл тұста Сотны доп тартып алды және екеуі де сырғыта допқа таласқан болатын. Дегенмен Тевзадзе бірінші болып допқа үлгерген, сондықтан да ойын тәртібі Мосияшвилидің тарапынан бұзылды деп есептеді Болат Сариев. Қарбаласқан аласапыран ойын жүріп жатыр, байқасаңыздар. Және оң қаптал арқылы қорғаныстан шабуылға шыққысы келеді. Бұл тұста әрине мінекей ауттан доптан қосып жатқан Матия Ром. Ал босыған дейін бірнеше эфирлерде де айтқан болатын Тобылдың ойыны жайында. Ахмед Эль-Месауди құдды бір мысырлық Месси секілді. Тобыл үшін нақты бір аймақта, нақты бір шепте өнер көрсетпейді. Қапталда да әріптестеріне көмектеседі. Еркін ұстайды өзінің мінекей 3 ойыншының ортасында да допқа таласып жүрген Ахмед Эль-Месаудидан бүгін қауіп төнуі әбден мүмкін. 17-ші минут жүріп жатыр, құрметті көрермен. Бізде әзірге 1-0 Александр Зуевтің жалғыз голы Тобылға жеңіс сыйлап тұр. А вот так горячо поддерживают костанайцев на трибунах. А вот Джагор разыграл. Держится хозяева с мячом на чужой половине. Здесь передача назад. Дальше Вукчевич правее отдает. Вновь Марко. Рядом Миладинович, но следует передача на Султана Бусурманова. Опять Миладинович. Дальше вынос. Отборолся Николай Сигневич, но точно продолжение совершить не сумел. Теперь мяч у футболистов столичной команды. Любопытно, но факт: в 4 последних матчах между этими двумя командами костанайцы ни одной победы не одержали. В 2 последних сезонах неизменно происходит борьба в очном противостоянии этих двух коллективов. А в этой борьбе гораздо лучше смотрится Женес. Была победа у Женеса в Кубке Лиги годом ранее. Затем выиграли они у костанайцев в октябре прошлого года в рамках премьерки также. Ну а последняя встреча состоялась в рамках 2-го тура уже этого сезона. И завершилась она нулевой ничьей. Уже в следующем туре чемпионата вновь такая же вывеска нам с вами предстоит. Тобол дома примет Женес. Этот матч пройдет в ближайшие выходные. Так что такое вот противостояние, скажем, в течение одной недели дважды эти две команды сыграют друг против друга. Но ответный матч Кубка страны, как уже успел отметить Еркебулан, пройдет в конце августа. Когда и определится финалист данного турнира. Мяч в центре поля.
Нарушены правила на Викторе Брага. Показывает он Булат Сариеву, что придерживали его за майку. Давайте еще раз посмотрим этот эпизод. Ну да, грубовато. Против него действовал Ардах Саулет. Эльми Сауди с мячом. Одного оппонента прошел, но на пути встречается Константинос Венезелу и выбивает мяч в аут. Жагоров из-за боковой. Опять через Мисауди, Наурузбек. Брага. Масиашвили. И вот здесь в штрафную передача. Зуев. Никак не могут футболисты Женца мяч отобрать. Вот сейчас нарушение правил в единоборстве. Руслан Жумаш перестарался. И теперь свободны уже для футболистов астанинской команды. Тиузадзе. Рискованная передача. Под давлением находился партнер по команде. Последовал пас в ту зону. Здесь Мухаммед Хараман. Вперед проходит пас. Было нарушение правил, но судья игру не останавливает. Мяч остается у гостей. Но форсированную атаку провести не удалось. Ну, а я напомню, друзья, матч Кубка страны проходит при поддержке Алатау Ситибанк. Алғашқы 20 минут аяқталды. Тез гол көрдік. Және статистикаға да көз жүгіртетін болсақ, допқа елік ету пайыздық көрсеткіші әзірге Тобылдың пайдасына 51-49. Бұл енді екі жағы жұмның да допқа тиесілі тұрда елік етіп жатқандығының дәлелі. Соққылар бойынша есеп 3-1, қақпаға дәл бағытталған бірақ соққы бар, оның өз голға айналған Тобылдың тарапынан. Бұрыштама добын әлі көрмедік біз. Дәл осы 20 минуттан аса уақытта. Және бір рет ойыннан тыс қалып қойған екен жеңіс ойыншысы. Осындай кішігірім статистика. Және аут, бұл тұрғыда. Аут лайнсменнің көмегіне жүгіне отыра Болат Сариевтің ысқырығы естілді. Жаслан Жагоров, Наурызбек Жагоров, кешірім өтінем. Допты ойынға қосатын болады. Ауттан Брагамен пас алмасып кетті. Бос кеңістікке қарай Жагоров шабуыл дәрмен қарай өрбітуге болар еді. Соңғы осыған дейінгі 2 маусымда Атырау сапын өткізген Наурызбек Жагоров осы жылы Қостанайлық Тобылға Қостанайлық ұжымның тізгініне қосылды. Оғынға дейін мансабында қыран болған Шымкенттік Уралдың Ақжайығы, Екібастұз сынды командалар. Ал жалпы Наурызбек Атырау футбол мектебінің түлегі. Және Тобыл жалпы осы соңғы маусымдарда пилотонның алғы шебінде көрінетін команда ретінде бұл Наурызбек үшін мансабындағы меніңше бір үлкен серпіліс шығар. Тобыл сапында дәл қазір алаңда 4 қазақстандық өнер көрсетіп жүр. Бұл Бусурманов, Жагоров, Жаслан Жумашев және гол салған Александр Зуев. Ал жеңіс сапында 5 қазақстандық. Бұл Аслан Әділдін, Мұхаммед Қараман, Исламбек Қуат, Сағи Савет және Ардақ Сәулет. Бұл да енді мүмкін жанкерлерге қызық болар ақпарат ретінде қабылдаңыздар. Ал Зураб Тевзадзеге әзірге дәргерлердің көмек көрсетіліп жатыр. Онда бізге бір байқатты. Матия Ром ауттан допты ойынға қосады. Бірден айбалаңына жеткізетінді шығар, әлде жоқ, енді бір қарағанда айбалаңын толтырып жатқан әріптестер жоқ. Сондықтан да Ардақ Сәулет арқылы қысқа ғана паспен Матия әуелеген пас бұрыштама. Алғашқы корнер дәл солай. Алғашқы бұрыштама добы
жеңіс командасының еншісіне бұйырған екен. Олай болса, таразы басын теңестіретін тамаша мүмкіндік қазір Демченко шәкірттеріне. Ардақ Сәулет орындайды. Қысқа ғана пас. Және мүмкіндік қазір. Әуелеген пас айып алаңына. Қорғаушылар қайтарды. Екінші қарқымен шабуылдайтын болады қазір. Қараман. Әуелеген пас. Тамаша. Және мүмкіндік Аласапран. Сәт қазір айып алаңына. Қарбаласа келем. Доп тобыл ойыншылардан аяғынан табылатын секілді. Дәл солай өте қауіпті болып кетуі мүмкін дегенмен Мұхаммед Қараман. Браво! Қорғаушылардың осылай жан алысып жан берісіп ойнауы бұл әрине көз қуантады. Мұхаммед болмағанда дәл қазір Александр Зуев қарсыласпен қарсылас команданың қақпашысымен бірге бір шығып кетуі әбден мүмкін еді. Эльмес Сауди доппен ортаға қарай пас. Зуев допты қабылдай алмады дегенмен әріптесі Жагоров бар. Бұл тұста Наурызбек және Зуев екеуі бір-бірін түсінбеді. Соның нәтижесінде жеңіс ойыншылар допқа иелік етеді. Ардақ Сәулет. Қайтадан Бұлғар домалақ Тобылдың ойыншыларының иелігіне қайтты. Артқа қарай пас. Миладинович қазір әріптесімен жақын маңдағы Виктор Брагаға беруге болады. Браганың пас беру кезіндегі қателігі Исламбек Қуатқа қарсы дөрекі ойнағандай көрінді дегенмен болады. Сариевтің ысқырығы үнсіз, ал бұл тұста Папе Алие Ндияе ойын тәртібін бұзды. Түсінікті енді. Есіз қалған допқа екеуі таласқан болатын. Бірінші болып жеңіс ойыншысы жетті. Ал Алион Ндияеге қазір сарғағаз көрсетілді. Кездесудің алғашқы сарғағазы ойынның 27 минутына тіркеліп отыр. Және француз қорғаушысы Папе Алион Ндияе алды. Болат Сариев дәл осы французға сайлаған екен алғашқы сарғағазда. Және стандарт жағдай бұл нүктеден бірден айып алаңына да асырып жіберуге болады. Жеңіс үшін тағы да бір мүмкіндік. Ну что, посмотрим, как этой возможностью воспользуются столичные ребята. Стандарты. Это всегда опасно. И уже неоднократно отмечал Ниркеблан. Жемыс может искать удачу как раз в таких эпизодах. И гол! Вот это гол! Под перекладину. Великолепным кивком Адилио забивает ответный мяч в ворота костанайцев. Бусурманов тянулся, прыгал и практически достал, но мяч был направлен очень точно, очень сильно. И счет становится равным. Адилио 11 метрлік айып добына жақын маңнан нүктеден баспен соққы бағыттаған және мұны күтпеген Бусурманов қақпадан допта алып шықты. Есеп 1-1, енді ойын одан әрмен қыза түсетіні сөзсіз. Ну и, конечно, отметим передачу со стандарта. Великолепная заготовка, по всей видимости, на ближний угол вратарской. Исполнялся навес. Адилио оторвался от опекуна. Ну и счет теперь у нас вновь равен. За стартовые 27 минут игры. 2 гола мы с вами увидели. Сигневич головой бросает мяч себе вперед, но, похоже, в офсайде находился Николай в момент передачи. Разводит руками Тивзадзе, а мяч отдает капитану. Жеңіс Исламбек Қуату. Нет, все-таки разыграет Иван Шаровани. Этот свободный. По всей видимости, на коротке будет розыгрыш. Нет, вынос. Вынос вперед. Здесь хорошая скидка. Адилио вновь за мяч зацепился. Воодушевились забитым мячом
гости намерены на этом не останавливаться. Венизело. Перевод направо. Ром. Вновь на Константиноса. Здесь рядом также находился Динмухамед Караман. Дальше передача на Тивзадзе. Сергей Игнатович выносит мяч в центр. Тивзадзе на подборе. Вновь Венизелу. Центральную линию довольно легко Жингс переходит. А вот дальше есть проблемы. Дальше уже соперник начинает встречать довольно плотно и не позволяет оппоненту чувствовать себя спокойно. А вот здесь потеря на своей половине. Дальний удар плотный. Жаслан Джумашев прицелился поворотом Сергея Игнатовича, но удар получился слишком сильно. Стартовый полчаса игры позади. Давайте взглянем как раз на статистику по владению мячом. 44-56. Впереди гости. По ударам 4-2 в пользу костанайцев. По ударам в створ равенство 1-1. По угловым те же цифры 1-1. По желтым карточкам впереди Тобол. Одна единственная желтая была показана. Индия, как вы помните, по нарушениям. Также 6-1. Много нарушают сегодня хозяева. Вот таковы ключевые статистические показатели стартовых 30 с небольшим минут. В общем-то, можно констатировать, что матч более-менее равный. Честно говоря, несколько удивляет показатели по владению мячом, но, наверное, это эффект того, что в стартовые минуты Тобол сильно давил, а вот дальше, по большей части, с мячом был Жингс, пусть и на своей половине. Здесь опасная атака вновь. Удар через себя, но это скорее попытка набросить штрафную от Наурузбека Жагорова. За попытку похвалим, но в целом не шибко эффективно получилось. Сарый Совет на фланге оставляет мяч для своих. Аут будет для Жингс. Адилионың голынан кейін Демченко шәкірттері қанаттанғанда, байқасаңыздар допқа елі кетуі. Жалпы осы кездесуді осы голға дейін 25 минуттан аса уақытта Тобылға бірінші нөмірлі футбол көрсетуге мүмкіндік берген болса, өздері гол салып алғаннан кейін кәдімгідей жаңа леппен, жаңа деммен ойын өрнегін көрсете бастады. Елордалықтар алаң ортасындағы допқа талас, ойын тәртібі бұзылды деп есептейді Эль Мисаудиге қарсы, және Тобыл допты ойынға қосатын болады. Қайталап көрсетіп жатыр Дінмұхамед Қараман. Ойын тәртібі бұзған екен. Алла, құрмет көрермен, Қазақстан кубогының матчтарын Алатау Сити банк қолдауымен өтетіндігін сіздерге естеріңізге саламыз. Және бар назарымызды қайта алаңға бұратын болсақ, Папиалиюн сол қапталда Жагоровқа қарсы. Қазір Матия Ром ойнап жатыр. Және дәл сол Матия топты аутқа шығарып жіберді. Бусурманов. Қателік! Бусурмановтың осы бір қателікті пайдалануға болатын еді ғой, жоқ. Допты өз ырқында толықтай бағындыра алмады, дұрыс қабылдай алмады. Соның нәтижесінде Жеңіс шабуылын жалғастыруда, әрине дегенмен. Ашық қақпаға соққы бағыттап жібергенде мүмкін мүлдем басқаша сценарий өрбейтін беді. Тевзадзе келіп алған қазір.
шабуылға етене араласқысы келеді Зураб. Қараманға қарсы. Қараманның бағытына қарай пас және қателік. Ал бізге Сұлтанның қиыс пасын қайталап көрсетсе. Тобыл негізі шабуылда тамаша ойнағанмен қорғаныста құдды бір жоғары прессингке дайын емес команда секілді көрсетіп жатыр өзін. Қайта-қайта допты жоғалту, қиыс пастар, прессингке төтеп бере алмайтын комбинациялар, мұның барлығы да дәл қазір Тобылға өзінің кері әсерін тигізіп кетуі әбден мүмкін. Сондықтан да Жұмас Қалиев шәкірттеріне ойынды қайтадан өз қолына алу керек секілді. Элмес Сауди, Ахмед, ортаға қарай. Үш ойыншының ортасына кіре кеткісі келген, дегенмен жеңіс қорғаушылары да оңай шағылар жаңғақ емес. Қазір алға қарай пас Адилио алдыға бірінші болып допқа жетті. Сондықтан да бұл ойын тәртібі бұзылған сәт екендігін 100% айта аламыз. Болат Сариев те бізбен келіседі. Немесе біз омен келісеміз деген секілді ғой. Ал сарғағаз алған Иван Миладинович. Адилионың шеберлігін айтсаңыздаршы, иә. Екеуі де жылдам допқа есіз қалған, бос кеңістікке жеткізілген допқа таласып еді. Адилио сәл ғана допты алға қарай түртпектеп жіберді. Және өзінің денесін қоя қалған сәтте Миладинович оған қарсы ойын тәртібін бұзды. Міне шабуылшының шеберлігі осыда. Айып алаңына, қарсыластың айып алаңына жақын маңнан айып добын алып беру, сол айып добын тамаша орындап кету, жоқ жерден гол пайда болу деген секілді мұның барлығы да нағыз тоғыздықтың, нағыз Галиадордың басты мақсаты. Адилио әзірге өзіне қойылған талаптармен, мақсаттармен 100% талаптарды орындап жатыр. Мүмкін осы бір стандартты жағдай тағы да бір мүмкіндік шығар. Мұхаммед Қараман әуелете пас асыруға болмады бұл тұста. Сондықтан Исламбек Қуат арқылы ойнады. Әрмен қарай Сағи Савет. Исламбек соңғы қорғаушы рөлінде. Қазір Игнатовичті қосты. Сергей қазір алға қарай бірден айып алаңына, Адилионың маңына. Адилио ойын тәртібін бұзды. Бұл жолы айыпталушы Коррея дос Сантос болып тұр. Миладиновичке қарсы ойнады. Бұл енді кез келген футбол матчының меніңше бейнесі. Орталық қорғаушы мен шабуылшы арасындағы допқа талас, ойын тәртібінің бұзылуы, кішігірім фолдар. Бұған енді таң қалуымыздың ешбір себебі жоқ. Матия Ром. Ортаға қарай пас. Дінмұхаммед Қараман. Сол қапталар арқылы ойнайды. Қайтадан Дінмұхаммед. Қарқында. Және өте тамаша өнер көрсетіп жатыр. Зураб Тевзадзе мен Қараман арасындағы пас алмасу. Жеңіс қазір ойын қарқынын бәсеңгіреткісі келе ме? Ойын жылдамдығын. Сондай бір ой туындайды. Өз алаң бөлігіндегі қысқа ғана пас алмасуды егер нақты бақылап көретін болсақ. Тевзадзе. Бүгін кездесуде меніңше Андрей Демченко шәкірттері де өзі де маманның тең нәтижені қанағат тұтатын секілді. Сырт алаңдағы кездесу екі ойыннан тұратын айналым. Сондықтан да бүгінгі кездесуде енді тең нәтижемен тарқасатын болса, онда қарымта ойында өз алаңында жеңіске жетіп кетудің амалын қарастырады меніңше. Сондықтан да жеңіске шабуылға баса көктеп кірсе кетудің ешбір себебі де дәнеңесте жоқ. Бұл енді жеке менің пікірім. Ал Демченко өзінің ойыншыларына қандай талап қойды? Мұны енді ойын барысында айта жатармыз. Әзірге көріп тұрғанымыз. Бұл расымен де шабуылға араласудың қажеттілігін көріп тұрған жоқ елордалық ұжым. Шығуда оңай емес әрине. Тобылдың қорғаныс кілтін тауып барып, сапалы түрде шабуылдаса, онда әрине көз қуантарлық жағдай деп сенімді түрде айта аламыз. Ойын тәртібі бұзылды. Қазір
допты ойынға қосатын болады Зуев. Александрдың алға қарай пасы жетпеді. Миладинович допты өз ырқына бағындыра алмады. Бұл тұста денелі бойшаң қорғаушы, сондықтан да мұндай стандарт жағдайларда бірден қарсыластың айып алаңына келіп алатындығы түсінікті. Алла қазір асықпай ғана допты ойынға қосатын болады. Сергей Игнатович, беларустық қақпашы. Алғашқы гол кезіндегі дөрекі қателік жібергендігі көрдіңіздер. Ал одан кейін өзінің шеберлігіне күмән келтірерлік әрекет жасамады. Жалпен тобылда керемет соққылармен, шабуылдармен қуантып жатыр деу қиын. Ал қазір алаң ортасында ойын тәртібі бұзылды. Әуелеген допқа талас кезінде дөрекі ойнап қойған Сағи Савет. Ал алаңда Жаслан Жұмашев қақтығыстан кейін белін ұстап жатыр. Расымен де мен Жаслан допқа қарап тұрды. Күтпеген жерден қақтығысу бұл негізі егесе ауырады. Бұл кез келген көгалға шығып футбол ойнап көрген ойыншыда жай қарапайым жанкүйер де меніңше айтатын шығар. Егер қақтығыстың болатынын күмәнсіз көріп тұрсаң, онда сен дайындалып аласың. Онда сәл денеңді шымырлатып деген секілді ғой. Ал енді бар назарың допта, басқа бір маңда болса, және келіп сені қағып, жығып жатса, онда әрине бұл ауыррақ тиеді. Қазір әзірге бізге командалар осылай кішігірім әңгіме айтуға мүмкіндік сыйлап отырғандай, ойын қарқыны бәсеңгіреп қалды. Дегенмен Жагоров қазір шабуылдағысы келген, және аут. Тобыл командасы допты ойынға қосып, позициялық тұрғыдағы шабуылын жалғастыратын секілді. Да, с мячом на чужой половине поля Костанайца. Хороший перевод направо. Жумашев. Удар с левой ноги, но слишком сильно и высоко мяч улетел. Кажется, был рикошет, и угловой показывает Булат Цариев. Еще раз на повторе смотрим этот эпизод. Жумашев качнул мяч под левую и затем плотно пробил. Мяч рикошетом улетел за пределы. Ну и дальше корнер. Просит паузы главный арбитр матча. Ну вот вновь по свистку. Розыгрыш стандарта. Навес прямо в вратарскую. Выбивает мяч Тевзадзе. Но дальше первыми на подборе футболисты кустанайской команды. Вновь навес Зуева. И опять головой мяч выносится. На сей раз капитаном Исламбеком Куатом. А здесь Ндиае на подборе. Басурманов. Басурманов сегодня с капитанской повязкой. Это тоже важно отметить. На скамейке запасных находится сегодня Роман Сранкулов. Ну и наверняка вы заметили отсутствие в этом матче. Причем даже в заявке нет главного лидера атак кустанайской команды Ислама Чеснокова. Говорят о том, что переговоры Чеснокова с шотландским клубом Харс находятся в продвинутой стадии. Возможно, уже и трансфер готовится. Честно говоря, какой-то дополнительной информации не обладаем. Но если в ближайшее время Чесноков переберется в шотландскую премьер-лигу, то удивляться этому мы, естественно, не будем. Будет ли это потерей большой для Тобола? Безусловно, да. Даже сегодня, даже по первому тайму мы замечаем, как не хватает даже не столько креатива и атакующих действий, сколько той прессинг работы, которую Чесноков выполняет. Да, наверное, как-то точечно заменить Ислама не получится. Придется как-то видоизменять схему игры в атаке. Ну или, скорее, даже не схему игры, а принципы игры, да.
передней линии станайской команды. А на ваших экранах Адильо, лучший бомбардир Женеса в текущем сезоне. Сегодняшний гол Адильо становится для него 4-м в этом сезоне. Ну и довольно важный мяч Адильо забивает, с учетом того, что уступали гости в счете. Здесь вновь ошибка в розыгрыше собственных ворот. Опасно может быть прострел. Защита справляется в этой ситуации. Но и тем не менее включает высокий прессинг Станайский клуб. Вукчевич, Жумашев в штрафной площади. Борьба с Исламбеком Кулатом. Капитан Женеса эту борьбу выиграл. И сразу вперед на Адильо. Тот под присмотром Миладиновича. Попытка оббежать Ивана, но сделать это не удалось. Да, Миладинович в этом сезоне в потрясающей форме находится. И, как мне кажется, уверенная игра костанайцев в обороне в чемпионате как раз связана непосредственно с его прогрессом. Минуту добавил к первому тайму Булат Сариев. И от этой минуты остается ровно половина до конца тайма. Алғашқы таймдағы соңға 30 секунд. Одан да кем уақыт қалды. Және естеріңізге сала кетейік, жалпы бірінші таймның мазмұнына келетін болса, қазір осы бір соққыдан кейін Игнатович орнында. Алғаш болып кездесудің есебін ашқан Александр Зуев еді. Ойынның 5-ші минутында Игнатовичтің қателігін тамаша пайдаланып кеткен болатын. Ал ойынның 27-ші минутында стандартты жағдайдан кейін Қараманның әуелеген пасын голға айналдырған Адильо Коррея дос Сантос еді. Одан кейінгі есеп бізде 1-1 дегенмен қазірде өзгеріп кетуі мүмкін. Соққа мүлдем қиыс кетті Аслан Әділдің соққысынан кейін ысқырық естілді. Болат Сариев екі команданда үзіліске киім ауыстыратын бөлмеге демалуға жіберді. Және ойыншылармен бірге бізде демалып алайық, құрметті көрермен. Себебі бізді тамаша қарқынды екінші тайм күтеді деп сенеміз. Алыстамаңыздар.
Әр матч тарих, құштарлық, күрес, жеңіс тарихы. Біз футболды осы үшін жақсы көреміз. Алаңдағы ойыншылар, трибунадағы жанкүйерлер мен экран алдындағы көрермендер. Әрқайсысымыз барымызды салдық. Спортты бірге дамытып, өміріміздің бір бөлігіне айналдырдық. Олимбет, Қазақстандағы спорттың номер 1 инвесторы.
Каждый матч – это история. История страсти, борьбы и побед. За это мы любим футбол. Ведь каждый из нас выкладывается на максимум. Игроки на поле, болельщики на трибунах, зрители перед экранами. Вместе мы развиваем спорт и делаем его частью нашей жизни. Олимбет. Инвестор номер 1 в спорте Казахстана. Сонымен құрметті көрермендер, КФФ Лиг YouTube арнасының тікелей эфирінде Қазақстан кубогының жартылай финалас аясында өтіп жатқан кездесу өз жалғасын табады. Дәл қазір алаңда Қостанайдың тобылы елордалық жеңісті қабылдап жатыр. Ойыншы ауысымы да орын алатын секілді. Дәл қазір Роман Асранқұлов шықты алаңға, нөмірі 3-ші жейдемен, ал Жасұлан Жұмашев алмастырды. Дәл солай, 7-ші нөмірлі Жасұлан Жұмашев үшін бүгінгі кездесу аяқталды. Ал Роман Асранқұловты өте жылы қарсы алып жатыр трибунадағы жанкүйерлер. Жалпы командалар құрамымен таныс болыңыздар. Олай болса, тобыл командасы алаң иелері қақпада 1-ші нөмірлі Сұлтан Бұсырманов команда капитаны рөлінде, әрмен қарай Папе Алион Ындияе 5-ші, 3-ші нөмірді өнер көрсететін Роман Асранқұлов команда капитаны, Ахмед Эльмес Сауди 10-ші, Цотне Мосияшвили 14, Николай Сигневич 14-ші нөмірде, Мосияшвили 13-ші, Марко Вукчевич 15, Виктор Брага 16, Александр Зуев тобыл сапындағы голдың авторы 17-ші, Наурызбек Жагоров 27, және Иван Миладинович 55-ші нөмірде өнер көрсетеді. Нұрбол Жұмасқалиев кездесудің тобыл командасының бас бапкері, ал кездесудің бас төреші рөлінде бүгін Болат Сариев, оған көмектесетін Сергей Васютин және Евгений Филипчук, қосалық төреші Санжар Сқақов, ал ойынның инспекторы Виктор Заякин, варда отырған Бағдат Абдуллаев және Дмитрий Быстров. Ал комментаторлық қызметте сіздер үшін жұмыс атқаратын әріптесім Дидар Есемов және мен Еркебұлан Амангелді. Олай болса, елордалық ұжымның бүгінгі кездесудің алаң қонақтарымен таныс болыңыздар. Дидардың өз аузынан бүгінгі жеңістің 11 ойыншысын тыңдаңыздар. Ну что, друзья, да, второй тайм начался. Давайте быстренько пробежимся по составу гостей. Сергей Игнатович в воротах. Здесь опасная атака, кстати. Но выходит Басурманов и мяч в руки забирает. Далее Саги Совет номер 4. Динмухамед Караман номер 8, капитан команды Исламбек Куат под 7 номером, Зураб Тевзадзе 10, Аслан Адиль 11, Ардах Саулет 14, Адильо 19, автор ответного гола, Матяром 25, Константинос Венезелу 33, Иван Шарованя номер 63. Это состав гостей, главный тренер Андрей Демченко. Первый тайм был довольно интересный. Быстрый гол забили костанайцы из-за ошибки в обороне. Сергей Игнатович, по сути, подарил мяч Александру Зуеву, который и открыл счет в этой встрече. Но со стандарта Женес сумел отыграться. Случилось это на 27-й. Великолепный навес замкнул Адильо, головой пробив ближнюю девятку. Басурманов тянулся, но не вытащил. Здесь опасная атака костанайцев по флангу. Довели мяч до Сигневича. Тот дальше проталкивает на Наурузбека Жагорова. Наурузбек с выходом Романа Асранқұлова теперь действует справа. Еще один навес Сигневич бьет. Мяч уходит за лицевую линию. Да, было одно изменение в составе костанайцев. Капитан команды Роман Асранқұлов вышел вместо Жаслана Жумашева. Таким образом, Жагоров перебрался на правый край, а Асранқұлов будет действовать привычно слева. А в этом сезоне мы уже неоднократно отмечали момент, заключающийся в том, что гораздо чаще к атакам стал подключаться Роман Асранқұлов. При этом очень полезно действует. И
может передачу отдать, может под пас открыться. В общем-то, с фланга от него неплохая угроза исходит. Вот сейчас атака. Сигневич. Ой-ой-ой-ой. Как не попадает Николай Сигневич. Казалось, уже на идеальную ударную позицию одного из лучших бомбардиров команды вывели. Как не попал, непонятно. Давайте еще раз посмотрим. Идеально пропустил мяч Эль-Месауди, а затем ответный пас отдал. Здесь дезориентирована оборона Жеңіс. Но Сигневич в касание решил бить дальний угол и попросту не попал. Вау. Супер шанс. Упускает один из самых эффективных форвардов последних сезонов казахстанской премьер-лиги. Мы помним, что Сигневич в бытность игроком Атрау мог использовать в матче момент, который по итогу становился чуть ли не единственным в той встрече. То есть очень эффективно действовал, мог забивать из неочевидных ситуаций, при стандартах великолепен. Но вот такой подарок, похоже, от обороны Жеңіс Сигневич не ожидал и махнул мимо в моменте, где, казалось, забивать нужно было с высокой долей вероятности. Сламбек Куат с мячом. Попытка организовать атаку гостей. Попытка неудачная. Ну и стартовые 5 минут таким образом уже позади. А я вам напомню, друзья, матч Кубка Казахстана проходит при поддержке Алатау Ситибанк. Жалпы кездесудің 5-ші минутында гол салған Александр Зуев еді. Және екінші таймның алғашқы 5 минуттығында да Тобыл керемет мүмкіндікті алған еді. Тамаша комбинация. Ахмед Эль-Месауди алғашында өткізіп жіберді пасты. Одан кейін өзі сол пасты Сигневичқа жеткізді. Зуев қорғаушыны өзімен бірге алып кеткен. Бос кеңістікті сыйлаған болатын Беларусь шабуылшысына. Ал Николай қиыс кетті бұл сәтте. Және Тобыл есепті өзгерте алмады. Алаңда не болып жатыр? Зураб Тевзадзе ойын тәртібін бұзды. Эль-Месаудиге қарсы және айып алаңына жақын тұстан стандарт жағдайды орындайтын болады. Тобыл ойыншылары. Роман Асранқұлов қаншалықты осы бір сол қапталған өзгеріс енгізе алады екінші таймда. Команда капитаны. Стандарт жағдай толықтай көрейік. Зуев орындайды. Бірден соққы жасайды дегенге сену қиын. Әуелете асырылған пас. Тевзадзе кері қайтарды. Әрмен қарай 16 метрлік айналадағы ойыншылар Алиюнға қарсы өтте дөрек ойнап қойғанда. Папе Алиюнның жағын шығып кетті қазір. Аслан Әділ, Сарғағаз. Сарғағаз және бұл бүгінгі кездесудегі 4-ші Сарғағаз. Естеріңізге сала кетейік, бірінші таймда Папе Алиюн Ндияй 26-ші минутта алған болатын. Одан кейін Иван Миладиновичке Сарғағаз сайланған 35-ші минутта. Ал ойынның 40-ші минутында Сағи Савет Сарғағаз еленді. Мінекей бүгінгі кездесудің 4-ші Сарғағазы. Аслан Әділдің еншісінде. Кезекті стандарт жағдай. Тобыл ойыншыларының тобыры бұл нүктеге жиналып алған. Ндияйдың өзі бар. Ахмед Эль-Месауди бар. Миладинович кетті. Месауди орындай ма? Қазір әріптесіне қалдырды. Соққы алыстан бағытталған. Миладинович әрмен қарай баспен әуедегі допқа талас жалғасады. Жагоров ешкім тұсап ұстап тұрған жоқ. Допқа елі кетті. Әрмен қарай шабуыл жалғасады. Әуелеген пас. Кім бар бұл тұста? Виктор Брага жоқ допты. Ыңғайлы етіп қабылдай алмады. Виктор сол қапталған. Бұл тұста Асранқұлов, Брага және бұрыштама ма? Дәл солай. Бұрыштама добы Тобыл үшін мүмкіндік. Тобылдың 3-ші бұрыштамасы бүгінгі кездесудегі. Жеңіс сөз кезегінде бір бұрыштама добын орындаған болатын. Қазір жарақат алып алаңда жатқан Константинос Венизелу дәрігерлердің көмегі қажет болып қалуы әбден мүмкін.
кипрлық ойыншыға. Бір қарағанда осы бір қақтығыста Дияе өте бір үлкен жарақат алып қалуы мүмкіндей болған. Жоғары жылдамдықта қақтығысты. Аслан Әділ сырғыта допқа бірінші болып үлгергісі келген еді. Бір үйден дайындалып келген бір стандарт жағдай орын алатын секілді, қазір. Тобыл шабуылшыларының орналасқан позициясын бақылайтын болса, бөлеген пас. Исламбек Қуат қайтарды бұл тұста. Виктор Брага. Жагоров. Брага. Соңғы қорғаушы рөлінде қалып қалды қазір Жагоров. Брага әрмен қарай жеткізді. Жақсы сұңғыл пас. Соққа! Қиыс кетті. Сәл дәлдік жетіспеді. Роман Асранқұловтың кездесудегі алғашқы соққысы. Өте қарқынды кірсе бастады ойынға. Роман жақында ғана өзінің Тобыл сапындағы 100-ші кездесуін өткізген. 100-ден аса осы Тобыл жейдесіндегі ойындарын өткізіп жүр. Команда капитаны лайықты түрде осы капитандық қызметте орын алады. Қақпадан допты ойынға қосып отыр. Және Тобыл қорғаныста. Алла, құрмет көрермен, естеріңізге сала кетейік, Қазақстан кубогының ойындары Алатау Сити Банк қолдауымен өтуде. Алғашқы 10 минут екінші таймның аяқталды. Бізде әзірге өзгеріссіз. Жагоровтың шабуылы жоқ, тоқтап қалды және ойын тәртібі де бұзылған жоқ. Жеңіс өз шабуылын өрбітетін секілді. Из-за боковой Саги Совет ведет мяч в игру. Ищет варианты. Эльми Сауди на перехвате сработал. Вновь аут. Любопытно, что в Кубке страны пути Женеса и Тобола ранее пересекались лишь единожды. Об этом чуть позже поговорим. Здесь мощный удар Эльми Сауди. Игнатович отражает. И будет корнер. Очень активен сегодня Ахмед Эльми Сауди. Классный удар. Ну и не менее хороший сейв в исполнении Сергея Игнатовича. Зуев грузит штрафную. Защита уверенно мяч выносит. Далее попытка зацепиться за подбор. Здесь Адильо. Пас. Дальше направление чужой штрафной отдавал. Жагоров. Неточная передача. Перехват. И опасно может быть Адильо. Нет, спиной мяч укрывает. Уже успевает вернуться практически вся оборона станайской команды. Караман. Тивзад запросил передачу, но пас следует на Шараванию. Сагый Совет. Ну и здесь небольшое недопонимание возникло. И в итоге потеря. Эльми Сауди. Посмотрите, как Шаравани в прессинге здорово действует. Куат отдает передачу. С фланга атака Женеса. Два футболиста окружают с игрока в желтой форме. И дальше нарушение правил. Так, кажется, замена будет. Блацарев показывает, что можно в эту паузу замену провести. Экс-капитан сборной Казахстана Асхат Тахберген на поле появляется вместо Цотня Мусиашвили. Ну, вот потихоньку выпускает игроков основного состава Нурбол Жумасхалиев, понимая, что в домашнем матче надо какой-никакой гандикап создать. Противостояние состоит из двух игр, и на выезде, безусловно, придется сложно. Замена также в составе Женеса. Асхат Балтабеков на поле выходит вместо Константиноса Венизелу. Это уже ответочка от Андрея Демченко. Так вот, ранее Тобол и Женес также встречались в рамках полуфинала Кубка Казахстана, но было это в далеком 2001 году.
И в двухматчевом противостоянии дальше прошел ЖНС, обыграв соперника с общим счетом 4-1. Первой встречи выиграли 3-1. И в ответном матче Костанай также добились минимальной победы 1-0. Так что можем смело говорить, Тобол никогда не побеждал ЖНС в Кубке Казахстана. Ну и в целом для костанайцев ЖНС является не самым удобным соперником исторически. Мы уже говорили о том, что 40 очных матчей ранее эти команды провели. 13 побед на стороне костанайцев. 9 раз игры завершались в ничью. И 18 раз побеждал ЖНС. Понятно, что мы берем статистику с учетом истории астанинского клуба еще до закрытия, возрождения и вот этого вот всего, да. То есть, прекрасно понимая, что ЖНС является правопреемником той команды. Тивзадзе на Игнатовича. Не лучший вынос от кипера столичного коллектива. Тем не менее, мяч себе довольно быстро вернули. А вот и Балтабеков включился. Интересно, выйдет ли сегодня на поле Всеволод Садовский. Самый последний трансфер, оформленный столичной командой. Всеволод, который на протяжении нескольких сезонов был одним из лидеров атаки Ордабасе, сегодня может сыграть против своего экс-одноклубника. Я имею в виду Асхата Тагбергена, конечно же. По сути, ребята, которые вместе завоевывали чемпионство в шымкентской команде. Тивзадзе. Заброс вперед. Не проходит эта передача. Ну и теперь попытка организовать атаку от костанайцев. Попытка неудачная. Екі жақ тараптан да ойыншы ауысымы орын алды. Тобылда Асхат Тағберген шықты Мосиашвилидің орнына. Ал Асхат Балтабеков Аслан Әділді алмастырды ғой, демей қателеспесем. Жоқ, кешіріп өтем. Константинус Венизелу ойында аяқтаған еді. Жеңіс сапында. Алғашқы бір сағат артта қалды. Әзірге бірінші тайм барысында айтқан ойымыздан ауыспайтын секілдіміз. Жеңіс бүгінгі кездесуде тең ұпайды қанағат тұтады. Түсінікті жағдай бұл. Сынға да ала алмаймыз. Демченконың да оның шәкірттерінде. Себебі екі ойыннан тұратын кездесу. Айналым оған қоса бұл жартылай финал. Сондықтан да үлкен тәуекелге барып, ашылып ойнап, қорғанысты қалдырып, шабуылға етене араласып кету. Бұл нағыз өз-өзіңе деген қастандық шығар, иә. Және керемет жеңісті серияны жалғастырып келе жатқан Тобылға қарсы кездесуде. Сондықтан да бүгінде әрине стандарт жағдайларда немесе осындай бір қарымта шабуылдарды пайдаланып кетіп жатса, Демченко шәкірттері әрине бұл нұр үстіне нұр елордалық жанкүйерлер үшін. Ал негізгі ойын сценарийі дәл сол Тобылдың бірінші нөмірлі команда ретінде ойнауымен жалғасатын секілді. Жеңіс допқа иелік еткен сәттерде осылай қорғаныс шебінде допты барынша ұстап, әрбір минутта алтындай бағалап өтетіндігі сөзсіз. Тевзадзе әріптесіне қарай пас. Қайтадан Зураб. Қақпашыны да ойынға қосып отыр. Игнатович. Сол қапталда Шарвания. Иван допталға қарай жетелеп келеді. Ұзын сонар пас жеткізуге болатындай еді. Сағи Совет. Ортадағы әріптесіне бұл Исламбек Қуат. Дінмұхамед Қараман. Қайтадан Балтабеков. Асхат.
Екі жақта екі асхат шықты. Бұл да бір осындай бір ерекше факт. Бұл асхаттардың уақыты дегендей ғой, қалған жарты сағат. Жақсы сұңғыл пас өтіп кетуі әбден мүмкін еді. Шабуылға етене араласқысы келген Балтабеков қапталдан. Дегенмен топ алаң аймағынан асып кетті. Жеңіс командасының қосалық құрамын көрсетуде. Бұл жерде біздің Мұхамед Жомартты байқадық. Жиан Мартинс, Всеволод Садовский. Дәл сол әріптесім Дидар айтқандай ордабасының экс ойыншысы. Қазақстан чемпионы Шымкенттік ұжым сапында. Асхаттағы берген екеуі. Ал мінекей қостанайлық жергілікті жанкүйерлер барынша қолдау білдіріп жатыр. Шаравания. Жұмсақ пас бос кеңістікке, бірақ кімге деген сұрақ туындайды. Бұл тұста ешбір тәуекелге бармай Вукчевич допты аутқа шығарып жіберді. Сағи Совет. Ауттан. Балтабеков. Жығылып жатса да пасты жеткізіп үлгерді. Ахмед Эль Месаудидан допты тартып ала алмады. Исламбек Қуат Месаудидің Тривелламен жеткізгісі келген пасы өтпеді. Браганың пасында оқып қойды қазір жеңіс ойыншылары. Қорғаныста әзірге ешқандай олқылық байқалмайды. Елордалық ұжымның тарапынан. Игнатович, Тевзадзе, Зураб, алға қарай. Әуедегі допқа талас, Исламбек Қуат. Доп тобыл ойыншыларында. Сол қапталда жылдамдығы жинап келе жатқан Асранқұловқа жетті. Роман. Одан допты тартып алған Ардақ Сәулет. Дегенмен дәл сол Ардақтың аяғына соңғы болып тиген екен. Алаң аймағынан доп шықпас бұрын. Және Асранқұлов ауттан допты ойынға қосты. Ахмед Эль Месауди. Қостанайлық Месси, әлде мысырлық Месси. Қалай айтсаңыздар, өздеріңіз білесіздер. Асранқұлов. Роман. Айтқыларыңыз келсе ірденелі Месси деп қойсаңыздар болады. Миладинович. Индиай. Әрмен қарай сол қапталға доп қайтып келді. Жақсы шабуыл өрбуі мүмкін. Зоев допталға қарай жетеледі. Ортаға қарай пас бұл тұста. Әріптестерінің бірде жоқ. Соның нәтижесінде жеңіс допта қауіптің бетін қайтарғандай көрінді. Екінші қарқымен шабуылдайды. Эль Месауди сол қапталға. Зоев асықпайған артқа қарай енді позициялық тұрғыдағы шабуыл өрбейтін секілді. Әлде алыстан соққы бағытталады тағы бергеннің тарапынан. Қиыс кетті бұл жолы. Это нам повторяет эпизод с ошибкой Сергея Игнатовича. Да, похоже, ну, все же такое бывает, да, что в моменте растерялся здесь Игнатович. Не придумал, что ему делать с мячом. Но вот ответный гол уже от столичных ребят. Великолепный навес Мухаммеда Карамана и идеальное завершение от Адильо. Ой, как чудят в обороне вновь футболисты ЧНС. Игнатовичу пришлось головой мяч выбивать. Не мог он брать в руки. Естественно, что, памятуя о прошлой ситуации, здесь успел довольно быстро сориентироваться. Цепляется Жингс на чужой половине за мяч. Балтабеков. Хороший был навес, но не дотягивается до этой передачи партнер. Исламбек Қуат добегает. Дальше пас на Ардаха Саулета. Табол скандируют трибуны. Есть ощущение, что поддержка как раз очень важна сейчас для костанайцев. Все-таки нужно в обязательном порядке выигрывать первый матч. Выезд в Астану будет очень сложно. Игнатович. Опять что-то не самое
вразумительное. Тем не менее, Адильон за мяч зацепился. Дальше Хуат. Хорошая диагональ. Интересная атака может получиться. Упускает далековато мяч Балтабеков. Скидка назад. Караман. Динмухамед бьет, попадает в перекладину. Какой удар, а? Шикарно придумал Динмухамед Караман здесь, но немножко не докрутил, не повезло. Можно, наверное, и так сказать. Идеально с линии штрафной в дальнюю девятку. Не дотягивался Султан Бусурманов в этом эпизоде, но мяч уходит от перекладины за линию ворот. Эсьен НМ Эдедем на поле появляется под 6-м номером. Ну и Давид Борис НН также выходит под номером 77. Две замены от Нурбола Жумасхалиева. Да, автор первого гола в этом матче Александр Зуев отправился отдыхать. Ну и надеемся, что нам вторую замену также покажут. Асран Кулов. Как раз заброс вперед, но до НН эта передача не дошла. С учетом того, что Сигневич на поле. Виктор Брага, точно. Виктор Брага поле покинул. 20 минут остается в этом матче, плюс то, что компенсирует арбитр. Матч очень интересный. И даже сравнительно второго полуфинала, о котором мы практически не вспоминаем. Но он сегодня состоялся. Кызылжар и Ордабасы играли в Петропавловске. Та игра завершилась нулями. Все решится в ответной встрече. У нас, скорее всего, развязка также будет в Астане. Вряд ли сейчас произойдет что-то невероятное. И одна команда себе огромный гандикап заберет. Но вот та встреча не порадовала болельщиков даже голами. У нас сегодня и голы, и опасные моменты. Все это есть. Так что наблюдаем с интересом. НН мен Эдем шықты алаңға. Дәл осы екі легионер Тобылдың ойынын қаншалықты өзгертетінін бақылайтын боламыз. Алиюн Ндияй допты аутқа шығарып жіберді. Садовский мінекей алаңға шығып отыр қазір. Садовский және 11-ші нөмірде өнер көрсеткен Аслан Әділді алмастырады. Всеволод қазір өзінің кезегін күтіп отыр. Өзгерістер екі жақ тараптан да жиі болып жатыр. Нұрбол Жұмасқалиев, Андрей Демченко да бір-бірінен қалыспайды. Аслан жаман өнер көрсетті деп айтуға келмейді. Бүгін кездесуде жақсы, қарқынды ойнады. Сары қағазында алып үлгерді. Талдықорған футбол мектебінің түлегі Жетісу экс ойыншысы ал қазір. Тобылдың шабуылы жалғасады. Бір ойыншыны алды әметі Жагоров! Наурызбек не істедің? Тағы бір соққы гол! Гол! Наурызбек Жагоров! Өз ойлап тапты мына голды расымен деп. Екі ойыншыны бірдей алдап өтті және сол аяғымен Тобылды есепті алға шығарды. 2-1, құрметті көрермен. 2-1. Тобол вновь выходит вперед. И Наурызбек Жагоров действительно создал момент сам для себя. И пусть не с первой попытки, но все же удалось ему распечатать ворота Сергея Игнатовича в очередной раз. В ближний угол шикарно замкнул. Давайте еще раз посмотрим. Вот она, передача на Жагорова. Не самая была удобная позиция. Раз, одного убрал, второго пробил в Игнатовича. Поймал мяч, убрал третьего. И дальше с левой ноги в ближний. Идеальное завершение. Очень красиво все исполнил Наурызбек. Таким образом, вновь выводит он хозяев вперед.
Иә, және Тобыл командасының басшылығының бізге қылтимасын көрсетті. Спорттық директор Әлішер Абсалямовтың өзі де орнынан атып тұрып қуанды бұл голға. Иә, түсінікті, кез келген жанкүйерге, футболдың айналасында жүрген адамға түсінікті. Бұл кездесу ештеңе шешпейді. 2-1 есебі сақталса да, 2-2 болса да, 3-1 болса да, финалдық кездесудің негізгі шайқасы, финалдық кездесуге жолдаманың негізгі шайқасы Астана қаласында өтеді. Тамыздың 30-на белгіленген ойынды бұйыртса осы КФФ Лиг YouTube арнасынан да тамашалайсыздар. Сол кезде барлығы да белгілі болады. Дегенмен, футболда үлкен бір қағида бар. Бұл here and now, яғни бүгін дәл қазір осы сәтте деген нәрсе. Және осы сәтте Наурызбек Жагоровтың голы Тобылға үлкен бір эмоция сыйлап отыр. Жанкүйерлеріне, басшылыққа, біздің өзімізге де, Тобылға деген қуаныш емес, бұл футболға деген махаббат. Осындай кездесулерді бізге сыйлап отырған қазақ футболы. Наурызбек Жагоров тамаша. Екі ойыншыны алдап өтті, соққы жасады. Одан кейін оның алдында тұрған Дінмұхамед Қараманды да алдап өтті де сол аяғымен қақпаға допты тулатып жіберді. 2-1 құрметті көрермен, 15 минуттай уақыт бар бізде. Жеңіс енді таразы басын теңестіру үшін ойнайды. Тамаша соңғы пас. Балтабеков. Осы Асхат Балтабеков пен Сағи Советті алдап өткен болады Наурызбек Жагоров. Одан кейін барды Дінмұхамед Қараман. Жіберіп алды. Атыраудың экс ойыншысын. Тевзадзе доппен. Константинос Венизелу. Кешірім өтінен бұл Шаравания. Венизелуды алмастырып қойды ғой. Венизелуды Балтабеков алмастырған. Сол қапталда өнер көрсеткен кипрлық қорғаушына. Сағи Совет қазір бұл допқа үлгеріп кетуде әбден мүмкін. Сағи үлгерді де. Себебі лайнсменнің жалаушасы көтерілмеді. Вукчевичтің допты шарып тастағаннан кейін барып қана. Доп ауттан қосылды. Балтабеков ортаға қарай ойысып келеді. Асхат. Исламбек Қуат. Жоқ жерден бір алыстан соққы бағыттап жіберетін әдеті бар еді ғой Исламбектің. Қазір өте қауіпті болып кетуі мүмкін. Адилио. Қазақстандық Адилио Аслан Әділ кетті алаңнан, дегенмен бразилиялық Адилио бар әлі. Және доп сөйтіп жүргенде Игнатовичқа бірақ жетті. Сонымен құрметті көрермен 2-1 77 минут бастау алды. А я напоминаю вам, друзья, матчи Кубка Казахстана проходят при поддержке Алатау Ситибанк. Ну что, ключевой отрезок игры, последние 15 минут. Счет 2-1 в пользу костанайцев. Ну и интересно, как будет сам Тобол действовать в концовке. Попытается нарастить перевес или все-таки сохранить то, что имеется. НН мяч теряет. Вот гости разыграли. Шарования. Пасовал в центр. Дальше Саги Совет под давлением. Потерял мяч. Жагоров пока главный герой нашей с вами встречи. Она вновь напоминает, вместо кого Эссен ЭДД на поле появился. Жагоров из боковой. Сигневич. Опять Наурузбек вступает в борьбу. Он здесь уронял Карамана на газон. И теперь мяч у гостей. Тевзадзе. Заброс вперед. Садовский включился. Недолго с Казахстаном расставался Всеволод Садовский. Белорусский футболист.
ушел из Ордабаса. Так, давайте здесь посмотрим, что... Нет, из-под давления Игнатович спокойно выходит. Уходил из Ордабаса в польскую Котвицу. И вот уже оттуда в ЖНС вернулся. Ну и определенно должен он помочь своей команде, особенно в столь важном противостоянии. Все-таки опыт победный у него имеется. Ну и плюс такого плана нападающий, я думаю, для вариативности игры в атаке в том числе, Чернесу как раз и требовался. А здесь вновь не лучшим образом действует Дэвид Энен. Мяч в ауте. Гости разыграли. Шарование. Караман. А вот Динмухамеда Карамана, на мой взгляд, можно назвать одним из лучших как раз в составе гостей. Заброс на Балтабекова. Асхат обыгрался с находящимся рядом Сары Советом. Роман. Долго держится мяч у ЖНС, но пока без продвижения. Ну и шарование. Хорошая передача. Исламбек Куат. В борьбе все-таки мяч сохраняет. Совет. Нарушение правил. И желтая карточка Исламбеку Куату. Продемонстрирована Булатом Сариевым. Жагоров на газоне. Давайте разбираться. Вот здесь принимает мяч Исламбек. Как мне кажется, все-таки в мяч действовал, но, возможно, далее. Ну да, вот пытается объяснить Булату Сариеву свою точку зрения Исламбек Куат. Ну, решение уже принято. С Наурузбеком все в порядке. Поднимается Жагоров. Ну и Тобол никуда не торопится. Там Басурманов мяч установил. Будет выносить далеко вперед. В надежде на хорошую скидку от Николая Сигневича. Как раз заброс в его адрес. Да, скидка получилась. Но дальше вновь потеря. Не лучшим образом в игру вошел Дэвид Энен. Как мне кажется, из тех, кто вышел с скамейки запасных. Частенько мяч теряет. Где-то взаимодействие с партнерами не на том уровне, которого ждешь от футболиста станайской команды. Все-таки одна из самых сыгранных команд в этом сезоне как раз Тобол. Сильно возмущен Марко Вукчевич. Ну, есть ощущение, что в концовке напряжение нарастает. Вукчевич опять пошел что-то высказывать в адрес Садовского. Приходится Булату Сариеву с этим разбираться, делая внушение нападающему. ЖНСа. Ну вот момент. Да, Садовский просто налетел на оппонента. Естественно, фол Булат Сариев свистнул. Но возмущение Вукчевича тоже понятное. Саги Совет. Не проходит передача. Попытка накрыть. Ой, вот здесь еще один стык жесткий. Налетел Балтабеков на Тахбергена.
несколько даже ошарашенно Асхат посмотрел. На Асхата. Два Асхата сошлись. Но в итоге руки пожали. Все нормально. Игровой эпизод. Продолжается борьба на половине поля Женеса. Мяч вновь за боковой. Жагоров. Вот кивнул Сигневичу. Вбросил мяч прямо в ноги. Николай в окружении нескольких оппонентов был. Ну и мяч в итоге кустанайцы потеряли. От ворот разыграет Сергей Игнатович. Как бы ни завершилась эта встреча, очень рады мы тому, что в полуфинале двухматчевое противостояние. Есть надежда, что и ответная игра в Астане будет не менее яркой, не менее насыщенной на эпизоды, на борьбу, на голы, на все остальное. Фол в пользу Женеса в центре. Мухаммед Караман разыграет и этот стандарт. Свисток Булата Сариева прозвучал. Караман. Мягкий наброс в направлении штрафной. И Диае уверенно выбивает. И еще один раз наброс совершен, но вновь голова Диае. Первая на мяче, а тут контратака. Опасно может быть. Но без поддержки практически остается НН в этой ситуации. Пас налево. Просит навеса. Дэвид НН. Надо замыкать. Не попадает. Не успевает к этой передаче Дэвид. Но контратака была хорошая. И НН будто бы нашу критику чуть ранее услышал. Здесь все сделал очень здорово. Ал құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, Қазақстан кубогының матчы Алатау Сити Банк қолдауымен өтіп жатыр. 5 минуттай әлі футбол көреміз, енді ол негізгі уақытты. Атап айтар болсақ, қосымша 2-3 минут кем дегенде Болат Сариев мырза қосатын секілді. Қараман доппен Тевзадзеге пас. Қайтадан Дінмұхамед. Шаравани арқылы. Пас алмасу кезіндегі қателік. Жагоров тамаша айналып өтті. Жагоров бос кеңістікте жылдамдығын жинап келе жатқан Дэвид Борис НН. НН не істейді? Ортадағы әріптесіне Вукчевич қазір. Жагоровқа. Қайтадан Вукчевич. Әуелете пас. Және баспен соққы бағыттайтында емес. Бұл жерде Роман Асранқұлов екінші қарқында бір әріптесі бар деген оймен пас бергісі келді, берді де. Дегенмен жеңіс ойыншылары сауатты қорғана білді бұл тұста. Сағи Савет. Салқынғандылық танытып шығып жатыр қорғаныстан. Сағи Саветтің ұзын сонар пасы. Және қараңыздар, осы бір сәтті пайдаланып кетуге болады. Садовский. Жоқ, Миладинович. Тамаша ұстап тұр. Тыңнан қосылған Севолатта. Тағды Садовский. Жагоровтан допты тартып алды. Қараман. Оған қарсы Асхат тағы берген. Қараман ойынның алғашқы минуттарынан алаңда, ал Асхат тағы берген енді. Тыңнан қосылған ойыншы Дэвид Борис НН. Бұл ойынның нүктесі ма, құрметті көрермен? Соққы жоқ. Офсайд болған екен. Ойыннан тыс қалып қойған. Дәл қазір Того елінің шабуылшысы, ойыншысы Дэвид Борис НН. ННді көріп жатырмыз. Эдем қайда? Эдем әзірге байқалар емес алаңда. Алға қарай пас. Бұл тұстада Дэвид. Оған қарсы Тевзадзе бірінші болып үлгереді. Соңғы қорғаушы рөлін атқарып жүр. Зураб Тевзадзе түсінікті. Бұл орталық қорғаушы. Исламбек Қуат. Тевзадзе. Шаравани. Иван. Сол қапталға пас. Тамаша. Балтабеков. Арқасымен тұрса да қазір жақсы пас берді. Сағи Савет. Оған қарсы ойнап жүрген Эдем
Эдедем Эссиен. Міне көрдік бұл азаматты да. Нигериялық легионер қазір өте қауіпті болып кетуі мүмкін еді. Бірінші болып Сұлтан Бұсырманов шықты және кішігірім жарақат алып қалғанда секілді. Алаңға жата қалды. Дәрігерлердің көмегі қажет бола ма қазір Бұсырмановқа? Садовскийдан үлкен қауіп төніп тұрғандай. Тобыл қорғанысына енді бұл бүгінгі кездесудегі ойын сапасымен айтатын әңгіме емес. Бұл жалпылама Садовскийдің алаңға шыққаннан кейінгі қорғаушылардың көз алмай Всеволодқа қарсы ойнауынан шығып отырған түйіндеме. Біздің тараптан тамаша пас тағы берген. Алаң ортасында атой салып жүр. Ұлттық құрамамыздың экс-капитаны Зеңбірек. Маусымын аяқтағаннан кейін, мансабын аяқтағаннан кейін аңыз ойыншы статусы берілетін бірден бір азамат. Біреу келіспеу мүмкін, біреу келіседі. Дегенмен мықтыларды мықты деп атамасақ, өзімізді көтермесек, ауызбіршілігіміз қайда? Негізгі уақыт аяқталды, құрметті көрермен. Қанша уақыт қосады қазір төрешілер бригадасы? 3 минут. 3 минут футбол көреміз. Жеңіс үшін мүмкіндік. Ал қазір Тобыл сапында тағы да ойыншы ауысымы орын алатын болады. Бұл жолы алаңға кім шығайын деп тұр? Тобыл сапында Мейрамбек Қалмырза, 22-ші нөмірлі. Қазір әуедегі допқа таластан кейін кішігірім жарақат алып қалған Эдедем Эссиен. Миладинович оның қал жағдайын біліп жатыр. Ал 22-ші нөмірлі Мейрамбек Қалмырза 27-ші нөмірден көрсеткен бүгінгі кездесудің қаһарманы. Әзірге жеңісті голдың авторы Наурызбек Жагоровтың орнына шығады. Мейрамбек қазір алаңға. Бұл қошеметтің барлығы Наурызбектің. Наурызбек үшін болып жатыр трибунадағы жанкүйерлердің тарапынан. Сол қаптал арқылы шабуыл жалғасады. Роман Асранқұлов. Ауттан. Сол қапталға пас. Қысқа қашықтықта пас алмасу. Айбалаңда жеткізуге болатындай. Асхат тағы берген бос кеңістік пайдаланып пас сұрап тұр. Қорғаушылар арқылы ойнауды жөн көріп отыр Роман Асранқұлов. Миладиновичтің ұзын сонар пасы. Бір-бірмен таласып жүр. Құдай-ау. Кішкене дауыс шығарып, доп менікі, мен қабылдаймын дегендей кеңес берсе болатын еді ғой. Ахмет Элмисаудидан допты тамаша тартып алды қазір. Жеңіс қорғаушылары. Садовский. Исламбек Қуатқа пас жеткізіп үлгерді және оған қарсы ойын тәртібі бұзылды. Дегенмен ойын жалғасады, себебі допқа иелік етеді елордалық ұжым. Балтабеков ортаға қарай. Қараман. Дінмұхамед. Соңғы 30 секунд, сондықтан да барлығын қарсыластың айбалаңына қарай жаудыру қажет. Ал қазір кейінге қалдырылған сарғағаз берілетін секілді, Болат Сариевтің сәл кідіруін сұрауғанына байланысты. Дәл солай Роман Асранқұлов сарғағаз алды. Всеволод Садовскийға қарсы ойын тәртібін бұзғаны үшін. Қасақана істелінген әрекет емес, түсінікті. Допқа таластан пайда болған фол. Сол қаптал арқылы Роман жерлете пас жеткізгісі келді. Қазір Дэвид Борисененға бұл ойын зор оптимизация оқып қойды.
Шыравания. Иван қазір енді алға жетелегеннен кейін пас беруға қажет секілді және ойын аяқталама. Әлі соңғы шабуыл бере ме? Тевзадзе алға қарай. Қорғаушылар қайтарды. Әлде жеңістің шабуыл оң қаптал арқылы өрбейтін болады. Айбалаңын асырылған пас. Садовский! Всеволод Садовскийдің баспен бағыттаған соққысы бүгінгі ойынның соңғы элементі. Ойын аяқталды, құрметті көрермен. Қостанайдың тобылы өз алаңында жеңісті тізе бүктірді. 2-1 есебі тіркелді. Жеңісті голдың авторы Наурызбек Жагоров. Ал енді біз 2 айдан кейін финалға шығатын ұжымды анықтайтын боламыз. Қарымта кездесу Астана қаласында өтеді. Барша қазақ футбол жанкүйерлерін, жанашырларын осындай тамаша кездесумен құттықтаймыз. Бұл ойынды көрген дарманда, көрмеген дарманда. Ал комментаторлық қызметте сіздер үшін жұмыс атқарған әріптесім Дидар Есемов және мен Еркебұлан Амангелді. Жеңісті күндерде жүздескенше аман сау болыңыздар.
әр матч тарих, құштарлық, күрес, жеңіс тарихы. Біз футболды осы үшін жақсы көреміз. Алаңдағы ойыншылар, трибунадағы жанкүйерлер мен экран алдындағы көрермендер. Әрқайсысымыз барымызды салдық. Спортты бірге дамытып, өміріміздің бір бөлігіне айналдырдық. Олимбет, Қазақстандағы спорттың нөмір 1 инвесторы.